Нөмірі 25-ші Қарақат балабақшасы өңірдегі іргелі бөбекжайлардың қатарында. 2011 жылы іргетасы қаланған балабақшада 353 бала тәрбие алып жатыр. Дәріс тек ана тілімізде жүргізіледі. Заман ағымына ілесіп, заманауи құрылғылармен, жаңа әдіс-тәсілдермен сапалы ұлттық тәлім-тәрбие беру мекеменің басты мақсаты. Тәрбиеленушілердің бірі Әмірхан Сейітов, ол сурет салған жақсы көреді. Балабақша маған өте ұнайды. Ол жерде, өйткені ол жерде түрлі ойындар мен түрлі сабақтар өткіземіз. Мен күннің екінші жартысын пайдалы ойындармен өткіземін. Биылғы жыл, 2017 жыл бізге өте қуанышты жыл болып жатыр. Өйткені бұл жылы менің үздік тәрбиешім байқауында бас жүлде алып отыр. Әдіскерім облысқа қатысып, үздік әдіскер дегенде бас жүлде алып жатыр. Және де педагог-психологым да сонда үлкен конкурстарға қатысып, бас жүлде алып жатыр. Өте қуаныштымын. Осы балабақшада осындай әдеме бүлдіршіндер тәрбиеленіп отырғанына біз үлкен жұмыс атқарып жатырмыз. Қазақстандағы мектепке дейінгі білім берудің ғасырлық тарихи шежіресі атты ғылыми конференцияға облыстың барлық аудан қалаларының мектепке дейінгі ұйымдарының қызметкерлері қатысты. Конференция барысында олар ардагер тәрбиешілермен кездесіп тәжірибе алмасуда. Мектепке дейінгі ұйымдардың жаңа жаңғырту саласында мектепке дейінгі ұйымдардағы мынау педагогтармен тәжірибелі педагогтар, ардагер ұстаз педагогтармен тәжірибе ғылыми түрде тәрбие жаңағы тәжірибе алмасу, сонымен қатар мынау тарихын зерттей келе сол ардагер ұстаздармен тәжірибелі ұстаздармен сұхбаттасу, сол ортаға осы мектепке дейінгі ұйымдар саласында шешілмей жатқан проблемаларды ортаға салып талқылау мақсатында ұйымдастырылып отыр. Бұл конференция. Конференцияның екінші бөлімінде Шымкент қаласындағы алдыңғы қатарлы 5 балабақшаның жұмысымен танысу жоспарланып отыр. Сондай-ақ үздік тәрбиешілер шеберлік сағатын өткізетін болады. Қасым Хабибуллаұлы, Руслан Насиров, Нар Ньюс.